Бірінші қыркүйек білім күні Түркістан қаласында 6000 бүлдіршін үшін алғашқы қоңырау соғылды. Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 15-ші мектеп гимназиясында өткен салтанатты шараға қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков арнайы қатысты. Әкім оқушылар мен ұстаздардың және ата-аналардың қуанышына ортақтасты. Мектеп табалдырығын аттаған 248 бүлдіршінге тілегін білдірді. Білім күні біздер үшін ғана емес, барша әлем үшін айтулы күн. Себебі кез келген елдің болашағы, тәуелсіздігінің тірегі мен өзге елмен терезесінің тең болуы білімді жастармен тікелей байланысты. Оқу білімсіз өнер де жоқ, ақын болу үшін де болмысқа басқа түрлі өнерпаз болу үшін де ең алдымен білім керегі қақ. Бүгінгі жарқынды қуанышты мерекеміз білім күні мерекесімен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Ұстаздық еткен жауапкерлік, үйретуден балаға деп біздің мынау ұстаздарымызға айтамыз. Ұстаз деген ұлы ұғым. Мағжан атамыз айтқандай, алты алаштың басы қосылса, төр ұстаздікі деп сіздерге үлкен мәртебе берілгені. Ол енді сіздерге деген құрметіміз, сіздердің еткен еңбектеріңіз ел ертеңі біздің болашақ жастарымызға саналы тәрбие, сапалы білім беру жүйесінде еткен еңбектеріңіз жемісті болсын дегенге. Біздің бүлдіршіндерімізге, оқушыларымызға айтатынымыз, білімді мәдениетті болып, ұстаздарымыздан үйреніп, ең бірінші кезектегі ол отбасының ғана емес, алдағы уақытта елдің ұлы, елдің қызы болуына бүгіннен білімді ұрпақ болып тәрбиелену керек. Мемлекет басшысының еліміздің қазіргі таңдағы атқарып жатқан жұмыстары, оның барлығы болашақ жастар сіздер үшін жастарымыздың сапалы білім саналы тәрбие мен өсуіне тілектестігімді білдіремін. Ата-аналарымызға ұстаздармен қатар білімді ұрпақты, мәдениетті, тәрбиелі ұрпақты тәрбиелеп шығаруында өмірдің мәні бала дейтін осы балаларымыз ертеңгі күні елімізді қуантатын, елімізді алға сүйрейтін ұрпақ болып өсе берсін деп тілеймін. Олай болатын болса, барлықтарыңызды құрметті ұстаздар, оқушылар, ата-аналар бүгінгі білім күні мерекесімен, жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Мереке құтты болсын. 11-ші сынып оқушысы Есенбек Тілбасы, 1-ші сынып оқушылары Еркін Айғаным, Ескерген Айнира. Бүгінгі салтанатты шараға қалалық мәслихат төрағасы Ғаппар Сәрсенбаев, қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Жарқынбек Құлбайымбетов, облыстық әйелдер алқасының мүшесі Ұлжан Мұстафаева жас ұрпаққа ұлағат сөздерін айтты. Білім ұясына арнайы келген құрметті қонақтар мектеп табалдырығын аттаған оқушыларға ізгі ниетін жеткізді. Құрметті жас бүлдіршіндер, бірінші рет мектепке табалдырыққа келіп басып отқан жаңа алғашқы қоңырауларың құтты болсын. 11-ші сыныптың оқушылары, сендердің соңғы сентябрьдегі биылғы жылдарың құда қаласа мектепті бітіріп келесі жылы әрқайсы оқу армандарыңа жетесіңдер. Бұл мектеп біз 100 жылдан асқан мектеп тарихы бұл мектептің. Бұл мектеп бұрын елдің атында мектеп болған. 1928 жылы мен осы елдің атында мектепті бітірген түлекпін. Яғни бұл мектеп менің ең ыстық, ең жақсы көретін мектебім. Бұл мектепте Слепатур ва Тамара Ивановна деген директор болған орыс апайымыз. Мен сол кісінің оқушы болып, кейінгі қанша жыл бірге жұмыс істеп, сол кісінің көп тәрбиесін алып, өмірімде мектеп басқаруда тағы басқа жұмыста сол кісінің алдыма үлгі етіп мен жұмыс істедім. Яғни бұл мектепте өте керемет ұлы ғалымдар оқыған. Сұлтанбек Қожанов осы мектепті бітірген, бастауыш мектебін. Сәттен Ерубай осы мектепті бастауыш мектебін бітірген. Сүметке Есбаев академик осы мектепті бітірген. Бұл мектептен шыққан ғалымдар, ғұламалар өте көп, өте күшті. Бұл тек 1977 жылы өздерінің Лейн мектебі екі бөлінді. Бірі осы Мағжан Жұмабаев, екіншісі Байтұрсынов қазақ мектебі болып. Яғни Лейн мектебінің атын екі қазақ ұлы ғұлама аттарына берілді. Ал енді қайналайындар, сендер сонда үлкен ұлы мектептің оқушысындар, осында оқып жатсындар.
Сондықтан сенден нашар оқуға ешқандай проблемаларың жоқ. Биылғы жылы Құдай қаласа 26 медаль алған екенсіңдер. Бұтыр 18 алған екенсіңдер. Яғни алтын белгі алудан алға қарай жүруларың жақсы екен. Жаңа Қазақстанды құратын жаңа жастық тәрбиеленетін мектеп осы мектепті көп те шығу керек. Құрметті бүгінгі жиналған оқушылар, ұстаздар, мерекелеріңіз құтты болсын. Мына кішкентай балапандар тарыдай болып келіп, таудай болып шығасыңдар мектептен. Ұстаздарыңды бағалаңдар. Біздің келешегіміз, ұрпағымыз сіздер, бәрі сіздердің қолдарында. Жаңа Қазақстанның жаңа ұрпағы. Біз киелі қасиетті Түркістанда тұрамыз. Осындай Мағжан Жұмабаев мектебінде оқисыңдар. Менің балаларым, немерелерім оқыған осы мектепте. Білімді ұстаздар жұмыс жасайды. Біздің киелі қасиетті Түркістанымыз көркейе берсін, жастарымыз білімді болсын, ауызбіршілігіміз мықты болып өсіп өніңдер. Бай қуатты болыңдар. Рахмет. Құдай қаласа осы мектепке, Мағжан Жұмабаев алтын мектепке тарыдай болып кірмек ішінде балдарымыз, Құдай қаласа таудай болып шығар үшін жылы көпшілік көріміз. Мағжан Жұмабаев деген мектеп, бұл мектеп өз Түркістан қаласындағы ең үлкен мектеп, ең білімді мектеп. Құдай қаласа осы мектепте ертеңгі болашақта елдің ұсқасын сайтын, елдің қамын ойлайтын азаматтар шығуға шын жүректен тілектеспіз. Мына мектебімізді құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Шаршамаңыздар, шалдықпаңыздар ұстаздар, осы балаларға білімдеріңізді аямай бере беріңіздер. Биылғы оқу жылында 76 мектептің бірінші сыныбына 6 оқушы қабылданды. Салтанатты шарада Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 15-ші мектеп гимназиясының 248 бүлдіршіні мектеп табалдырығын аттаса, 11-ші сыныпқа 288 оқушы өтті. 53 мыңға жуық оқушыларымыз бар. Бала саны өте үлкен, өсуде қуанатынымыз. Осы 2816 оқушының ішінде бізде биыл 81% грант иегерлері болып отыр. Оның ішінде 268 оқушымыз алтын белгі иегерлері болып отыр. Және қазір 10,5 мың оқушыға тапшы орын тапшылығына байланысты Түркістан қаласында 8 жайлы мектеп деп жатырмыз ғой, комфортная школа. 8 жайлы мектепті жоспарлап отырмыз. Оның 3 мектебі биылғы 2024-2025 оқу жылында беріледі деп күтіп отырмыз. Яғни 2000 оқушылық бір ауысымда оқитын 2000 оқушылық 2 мектеп және 1200-ді бір мектеп биылғы оқу жылында ашылғалы отыр. Биыл өздеріңіз көріп отырғандай 2024-2025 оқу жылын мектебім, мейірім, мекенім деп бастап отырғанымыз оның өзі жайдан жай емес. Жалпы балалардың ең жайлы ортасы, ең мейірімді ортасы мектеп екенін сезіне білу керек. Биылғы жылы өздеріңіз көріп отырғандай алғашқы қоңырауымыз білім күні осы Мағжан Жұмабаев атындағы мектепке келіп отырсыздар. Бұл Мағжан Жұмабаев атындағы біздің мектеп гимназиямыз негізінде 1600 балаға арналған, дегенмен де бүгінгі таңда 3300 оқушы білім алып отырған жағдайы бар. Биылғы жылы 20 алтын белгі, 17 үздік аттестат бітірген болатын болса, биылғы оқу жылында тағы да үлкен үмітпен бастап отырмыз. 12 сынып ашылып отыр бірінші сыныптардан, яғни 248 оқушы мектеп табалдырығын алғаш рет аттап қуантып отыр. Сонымен қатар 228 оқушымыз биылғы жылы 11 сыныпты бітіргелі отыр, бастап отыр оқу жылын бастап. Ал енді биылғы жылдан үмітіміз үлкен. Бұл Мағжан Жұмабаев атындағы мектептің жетістіктерінің барлығы жылдан жылға үлкейіп өсіп келе жатыр. Былтыр 18 алтын белгі болса, биыл 20 алтын белгі болса, биылғы үмітіміз осы 248 баланың ішінде тағы да үміткерлеріміз жоғары деп айта аламын. Жалпы Түркістан қаласында 2816 оқушы бітірген болатын болса, осы 2816 оқушының ішінде біз 79.1% берген болсақ, биыл 81% грант иегерлерін беріп, мінекей тарыдай болып кіріп, оқушыларымыз өздеріңіз көріп отырсыздар, бірінші сыныптар мектеп табалдырығын аттап жатыр. Балалар деген әппақ парақ қой. Жалпы осы балалардың бойына бала адам өмірге келген кезде 26 қасиетпен өмірге келеді. Сол әппақ парақтың 26 қасиетті жан жақтан қайдан алады? Отбасындағы ата-анадан, мектепке дейінгі тәрбиеден, сонымен қатар мектеп табалдырығынан алады. Осының барын алған жағдайда бұлар өздерінің орны болып, бір сыныптардың үлкен өмірде орны болатыны сөзсіз. Адамның бойы жетпеген жерге ойы жетеді. Ойдың тазалығы, алып жатқан білімінің, сонымен қатар қосымша білімдер, ол өнерге ыңғайлы болуы мүмкін, ол математикаға жаңа талапты болуы мүмкін, немесе гуманитария саласына талапты болуы мүмкін. Осының барлығын
ашатын, зерделейтін, зейінін қойып тыңдатуға тырысатын бүгінгі біздің қаламыздағы 5000-нан аста ұстаздарымыз. Ал енді 11 сыныптардың алдында үлкен ұлттық бірыңғай тестті өздерін дәлелдеп, өмірде орны болатын, мемлекеттік грантты ұтып алатын алдымызда осы 9 айдың ішінде өздерінің білімдерін дәлелдейді. Біз дайындықты 10 сыныптан бастаған болатынбыз. Сондықтан өмірде орындары болып, биылғы әрбір сағатты, әрбір минутты дұрыс пайдаланған жағдайда білімнің биігінен көрініп, грант иегерлері болып, ата-анасын қуантып, жалпы Түркістан, киелі Түркістан қаласының мен оқушысым деп көкірегін ұрып тұр көрсететіндей мақтанышта болайық деген тілек-тілегім келеді. Деніміз сау болсын. Алдымызда бүгін өте үлкен қуанышты мереке болғанмен одан да үлкен жауапкершілік тұр. Өйткені әрбір отбасының аялап отырған кішкентай бүлдіршіндерін, ұлдарын, қыздарын сеніп мектепке бітіргеннен кейін бірігіп жұмыс жасауымыз керек. Өйткені біртұтас тәрбиені қазір қолға алып жатырмыз. Осы біртұтас тәрбиенің ішінде ата-ана, мектеп, жалпы қоғам, мұғалімдер осының барлығы біріккен жағдайда ғана біз осы бір белгілі бір нәтижеге жететін мүмкіндіктеріміз бар. Ал енді осы киелі Түркістанымыздың суын сүт ететін, төрін құт ететін оқушыларымыздың болашағы осы тәрбиелеп отырған ұстаздарымыздың қолында. Ұстаздарымызға сабырлық, үлкен білімнің биігінен көрінетін ізденімпаздық, шығармашылық табыстар тілеймін. Оның ар жағында деніміз сау болсын барлығымыздың. Бүкіл қоғам болып, еліміздің болашақтарын тәрбиелеу жолында аянбай еңбек етіңіздер дегім келеді. 1997 жылы 1 желтоқсанда есігін бүлдіршіндерге айқара ашқан білім ордасы алғашында балаларды орысша оқытты. 86 жылы қазақ тілінде оқытатын сыныптар ашыла бастады. Ал 1994 жылы мектепке ақиық ақын, мен жастарға сенемін деп болашақ жастарға сенім артқан Мағжан Жұмабаевтың есімі берілген. Бүгінде Түркістандағы сапалы білім беретін қатарынан оза тұрған білім ұясында 260 педагог жұмыс жасайды. 3300-ге жуық оқушы білім алады. Мектеп директоры Мереке Шерниязұлы қаладағы үздік үштік мектептің қатарына кіретін білім ордасымыз дейді. Олай деуінің өзіндік себебі бар. Мақтанып айтар оқушылары мен ұстаздарының облыстық республикалық сайыстарда оза шабуы, алғашқы орындардан көрінуі. Мектебімізге биыл 1 сыныпқа 248 оқушы қабылданды. 11 сыныпты бітіргелі отырған 228 оқушымыз бар. Мектебіміз екі тілде білім береді, қазақ және орыс тілдерінде екі тілде білім береді. Түркістан қаласындағы ең алдын қатарлы мектептердің бірі. Жетістіктеріміз оқушылардың олимпиадалар нәтижелері, ғылыми жоба сайыстарының нәтижелері бойынша, одан басқа мұғалімдердің әртүрлі сайыстарының нәтижесі бойынша алғашқы үштікте жылда біз көрініп отырамыз. Мектебіміз 1977 жылы ашылып, екі тілде білім беріп келе жатыр. Түркістан қаласындағы оқушысы ең көп мектеппіз. 3300 шамасында оқушымыз білім алуда біздің мектебімізде. Мектеп табалдырығын аттағалы отырған мына 1-ші сыныптарға әрине алдымыздағы 11 жылда жақсы білім алып, үлкен жетістіктерге жетулерімен тілеймін. Бұл жерде ата-аналарға да тілегіміз. Сондай ата-аналардың да қолдауы өте маңызды. Қазіргі заманда оқушылардың жақсы жетістікке, жақсы білім алып, жақсы жетістікке жетулерінде ата-аналардың да қолдауы маңызды. Ата-аналарға да осы 11 жылдарында жақсы қолдау білдіріп, оларды осы білім жолында балалармен бірге үлкен жетістіктерге жете берсін деп тілеймін. Енді 11-ші сыныпқа келген оқушыларға әрине жылдағыдай сәттілік тілейміз. Ұлттық бірыңғай тестілеуіне жақсы дайындалып, алға қойылған мақсаттарына жете берсін деп мен тілеймін. 1-ші сыныпқа қабылданып жатқан оқушылардың бірі Әмина, ол 1-ші қыркүйекті қатты күтіпті. Бүгін ақ пантикті төбеге буып, жіп жинақы киініп шараға келген. Талабы мен таланты жоғары балақай мектеп табалдырығын аттағанына дән риза. Мен 1-ші класта оқимын. Мектепке бар оқимын. Сабақтарын жаттан оқимын. Өскенмен дәрігер боламын. Баршаңызды бүгінгі білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Ақерке Құдайбергенқызы, Ғалымжан Ерназар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.